туғанына орай 125 жылдық мерейтойына байланысты «Құлагер» поэмасын жатқа оқу марафонын Бақтыбай Жолбарысұлы атындағы номер 18-ші орта мектеп оқушылары жалғастыруда. «Құлагер» поэмасы күрес бөлімі. Қыз қара тұра келді аласырып, сарыны қораш сынып баласынып. Тап берді қара қабан сармысыққа, байғұсқа болды тымақ жанашырлық. Ұшқынтып сыбызғыны дабылдырып, екеуін қоя берді шабындырып. Алысты, аз сүрсеті бекарыстан, таласты бірін-бірі алып жұлып. Сарыны өршіктіре жаурықтыра, арсаңдап оңраулады алып қара. Түспеді ол допша қарғып, мысық шарғып дегендей, күшің болса алып қара. Олдағы өз әлінше алып қана, әркімді жығып жүрген шалып қана. Бұлтылдап жұққан жерге жаппай тұғын, басқаға бастырмайтын балық бала. Желкілде қара сақал шудайынан, бұлқынды алып қара бурайдайын. Шабынды қаңтардағы күйі түсіп дегендей, алып соғып жылмалайын. Бұлқынды шайнастырған бурайдайын, бұл жылқынды жұтпақшы боп суда жайын. Тасындай тиірменнің тастасын жүр, қарысып құшақтары барған сайын. Сияқты бірі жуан, бірі жұқа, өкіріп сүзсіп жүрегі бұқа. Таласты ел алдында ек арыстан, алысып, ар сүрсетіп, етіп сілке жұлқа. Сарыны сол жағынан алып қырқа, қайқайтып қара балуан шалды қырқа. Жаттама серке сары кетті шошып, жерді шаң, өзін қан, еті жырта. Жедедей жалаңы шет жыртылуда, сөйтседе ол ойланып жүр ұмтылуға. Сіресі бұң жағынан қырандайды, арқалап, қырын алып жерге руға. Жарықтап, жатыр күші оң жағында, оңбайда түскен адам ол жағына. Иыққа ап дегенде алып қылда, сақырлап, азар алды қол қабырға. Айласын балуан жақып қылып қалды, өңкейіп өгіз қара мініп қалды. Дөңгелек айналдырып сиреңдетіп жерге алып, ноқталанып ұрып қалды. Ду етіп арғын жаға күліп алды, аңырап найман жаға тұрып қалды. Аурықтап әукелелерін айға салып, қорқақтар қояндар ұрып. Күрсетіп жүнді қара жерге түсті, үстіне балуан сары міне түсті. Бастырмай тізесімен қақты қара, алып қой бөрі басар ол да күшті. Екі айғыр бір-біріне салды түсті, қараның көрінеді алды күшті. Таласты тамашаға қосқықтырған, мәз қылып қырдағы үлкен мәжілісті. Аударып және жақып және басты, допшанды бір-бір домаласты. Лақтырып бірін-бірі бөркіш атып, екеуі жығсалмай қайта ұстасты. Ұсатты аяқтары басқан тасты, көк қырқа жұлмаланып шаңдақ басты. Құпақтап отыра алмай қойдай шулап, екі жақ ағудайлап аруақтасты. Қоймады күресем деп жынды қара, аусырлау әугіп даңғай жынды қара. Дәл жақпай, дауыл бәйген алмаймын деп байлауды, бітпес тауға қылды қара. Жақыптың жағы жатыр күреспе деп, жеті туысы абырай тіреспе деп, одылжа бас бәйгенді бөліп берсе, бұл қара асқанығып сырдесте деп. Екеуін тағы тағдыр күрестір деп, ояздан оқас шабдан қылды тілек. Өздерің біліңдер деп ояз отыр, болды жұрт екеуін күрестірмек. Екідай болып тұр делдің жағы, шық-шық деп жүнді қара шабынады. Шықпалап баян жағы бәйек боп жүр, абияр осы жолы қағылады. Шық деген ер қорлыққа намыстанды, шешенді шеге сары алысқалы. Жаманат қорықты деген қорлық сірә, күреспей қайда қояр жабысқанды. Шығамыннар тәуекел тағы барам, шықсам, алам шықпасам тағы қалам. Болмастан өкіректе болдырғанда, сесімді көрсетейін мен де балам. Мен де адам, расында ол да адам, бір-бір қой шешемізді қалжалаған. Шығар деп, дәу қараның дікектеуі, тимейді тіпті жеңіл олдамаған. Ісіне күйесің де күлесің де. Қаласын кейде кейіп, кейде мәз боп, әйтеуір сол халықты сүйесіңде. Созылған сөз қиылды жүйесіне, байланды тағы қайта күресуге. Ананы еркек болса алып кел деп, отырды жынды қара жүресінде. Тап берді теріс азу бір-біріне, бұқадай сүзгіледі жүнді міне. Сардетіп шеге сары іштен жалып, қаршыға қазды қағып ілді міне. Сарының қаршығадай ілуіне, әруақта баян жақтың күлуіне. Қараны қайыстырып бұрағанда күртетті, біргіп болды жүрегіне. Сылқ еттіп жүнді қара жерге түсті, үстіне тұйғын сары міне түсті. Шегіртке атып кетті бастан ұршып, жүндіге жан жапырлап жүгірісті. Остыр шоқтығасып жеңген болып, оястыр үңірейіп шалым сорып. Сөйлейді біреу аяқ, біреу қажап, жаралы жіліншікке шаншу болып.
Көгеріп жатыр балуан қаны қашып, көгергеннің бәрі ясты жаны ашып. Балуаны жыққан арғын шуылдап жүр, аруақ қолдады деп көңіл тасып. Ояз оқас кептір маң басып, беріңіз бәйгемді деп баяндасып. Тоғызды түйе басты үлесті жүр, таласып суыртпаққа жанжалдасып. Бір тайда бара жатыр біреу алып, бір қойды кетіп қалды біреу қағып. Жылысып бір шашыға екі сақал, біреу екеу ырылдасты ит сықылданып. Жақын жоқ, жанышы жоқ, жалғыз қалып. Құз қара зарлап жатыр дір қағып. Бәйгесі ас етіндей жұлқылап тұр, біреудің жілігін малға шығып. Осындай не дейсіңдер, әлеуметті ас беріп алыстырған сол әдетті. Сөксеңіз, соқсаңыз да болды солай, мен өзім осындайдан көрдім көпті. Ат қайтқанда, жасыным жылқы деме менің жаным, атырдым жылқы ішінде өмір таңын. Жапанда жел жылқының үстінде өскем, мекендеп өміріңе аттың жанын. Мал сырлас аттың сырлы маған мәлім, жырым жылқы жүйрік ат салған әнім. Аспан асты жер жүзі кең сақара, күн көріп атан қазан келген мәлім. Қазақтың жылқы аңсатқан жарлы байын, жарлынан жалғыз атсыз алды уайым. Сүйген жар сүйген достан жақын жылқы, білген жан бекер десем аттың жайын. Бірге өскен бала күннен құлын тайым, торқынан көшке мінген күн сайын. Афтада ағаштарда сақал шашым, атымды не бетімнен ұмытпайын. Бұл күнде автым да бар, атым да бар, бәйге ұлы самолетпен салтым да бар. Бізге жоқ сағынайдың сасығасы, тойына октябрьдің атып шабар. Сауықты, салды қызық, Сауықты, салты қызық халқымда бар. Жылқымда асылданды қам тумалар. Түрленді қазағымның қалың малы, атырып асыл тұқым жарқыл қағар. Қызығы қырдың үлкен бәйге шапқан, күңірентіп көк жайлауы атты тартқан. Бала деп әрі пысық әрі жеңіл, есі талай аттың мені тапқан. Мендағы мұндай кезде жылман қаққан, мінгенмін не саңлаққа сауман қаққан. Көп атты талай-талай тастап кейін, қырқысын тұқымда қылмаңдатқан. Сәйгілік мыңнан озған өңкей саңлақ, қырғындай қайтар жерге жетті шаңдап. Айдаушы тырна қатар тегіс түзіп, қайтуға ыңғайланды айдалғана. Елдегі бір жетім бала, ақанға бауыр басқан бүкіл бала, көзінде құлагердің күтеді қан бейбаққа ақан сері секілдана. Ол кезде жетімдер көп қақтығатын, мынаны ақан сүйіп жақтыратын, асырап аш жалаңаш қылдырмастан біреуге еліндегі бақтыратын. Бәйгеге қосар болса ақанатын, мінгізіп бұл баланы апаратын. Тақымы жетімектің құтты болып, құлагер қосқан сайын бәйге алатын. Құланның біліп алған баласырын, серінің келтірмейтін жанашуын, қалың ел аспан жердің арасында ақан деп білетін ол жанашуын. Ақанда әкесіндей баласының, жоқтығын жақтатпаған анасының, қорғайтын ол өмірде ұшақ затты, құласын баласын көз қарашығын. Онымен ерейменге 4 ат кетті, 4 бала барған ұзақ кетті. Қара үзіп қала берді өзге бала, қалғанды қорлық теуіп ұзғап кетті. Жүйріктер жүндей сабап жолды түтсін, ат солай бара берсін бұл сөз бітсін. Келейік көптегедегі көпке тағы, сарылып кеткен атты қаншашан аттың шыққан көкке кетсін. Екпінше соққандай дүрілдетсін, жер жүйрік сарырқаны домбыра қып, 4 тұлпар тұяғым жерді шертсін. Айнадай мөлдіреген құсақ көлі, осы еді ерейменде жердің сөлі. Ел жайлап, мал жайылып думан болған, жайдырған жасыл кілем жұмақ жері. Төбесі осы көлдің биік жері, құсақтың мөлдіреді көкше көлі. Бәйгесі балуанның тарқағанда асымыз мінген тақтан, қызық ақ біздің бәйге қырда шапқан. Жұтар ма қазақ жаны ұшып кетпей, аттарға шан шығарып келе жатқан. Ұзақ жол, талай қырқа, талай қабат, тауысып шыққан жоқ па келе жатқан ат. Қайтама қызғашқаннан шауып жылқы, жетпесе тегі бұзған ұшып қанат. Қадалып шыққан шаңға үнілді көз, өзара дуылдасқан басылды сөз. Кімде-кім атқа мінсе жазылды деп, жарлықты және берді үнірет ойлап. Тыныштал деп қаттай қайлап, қазақты қауызғайдап жіпсіз байлап. Қосақтың кер жыл асқан кезініне қылт етіп келе жатқан ат шапты қайнап. Сорғалап сол өзекке ат қылап, жоғалды жұрт көзінен келе жатқан ат. Өзектің үздік түйдек ат, үш ат шықты, алдында қылт еткендей болды бір ат. Елде жоқ осы кезде ұшар қанат, қайтысынау қазақ көңіл құмарланат. Ақанның не болғанын білгеміз жоқ, алдыңғы ат баранданбай қыланданат. Жұрт көрді, ат үшеу ат, бірі қалды. Баран жоқ, бағанағы деп шулады. Тырмысқан төске таман 3 жет аяқ,
демәні міне келіп қалды. Көктүйғын келе жатқан екен алды, жануар қанат қағып өрге салды. Талассыз керешіден кемеле өтіп, қайқайып қарашыға кете барды. Алтайдың қосқан аты асы баруақ, көк аты батыраштың келіс аулап, дауысы баласының азар шығып, шырылдап өте шықты бегайдарлап.